Қазір мен сіздерге етегі гәде юбканы қалай пішілуін көрсетем. Лекал дайындап, оны матаға қалай сызып түсіреміз, соны да көресіздер. Мұқият соңына шейін қараңыздар. Менің YouTube каналыма тіркеліп, комментария қалдырыңыздар, лайк басыңыздар. Мінекей сіздердің лайк басып, комментария қалдырғандарыңыз мені қуаттандырады. Мен сіздерге неше түрлі киімдерді қалай пішуін көрсетіп отыратын боламын. Өйткені көбісі піше алмайды, бірақ тіккенді кез келген келіншектер тіге береді. Сіздерге мына гәде юбканы қалай пішуін көрсетемін. Ол үшін біз қазір осы жерден түп нұсқаны сабаламыз. Бірінші әр уақытта түп нұсқаны сабаламыз. Түп нұсқамызды салып, міне менің белім 30 болды. Бөксеміз 52. Мына жер 18 сантиметрден салынады. Енді біз осыны былай сызып аламыз. Қарап тұрсаңыз, қазір біз прямой юбканы сызып алатын боламыз. Енді мынаны төмен қарай ұзын қып түсіріп аламыз. Біз бірінші прямой юбканы салып болғаннан кейін, осы прямой юбкадан біз осындай рыбка дейді, сол юбканы салатын боламыз. Міне, енді біздің тіземізді аламыз, осы екеуінің дәл ортасына алып белгілеп аламыз. Сөйтеміз да бұны сызамыз. Міне сызып алдық. Енді бізге осы тізеге қарай бір 3-4 сантиметр қысыңқырап былай қарай алайық. Осындай линейкалар болады, өте тамаша, салуға ыңғайлы. Міне салып алдық. Енді мұнағын барынша өздеріңіз кеңейтіп ала бересіздер. Міне мен мына жерден уже бір 10 сантиметрдей қостым. Міне қыздар өте әдемі шықты, бірақ мына жерден бір 5 сантиметрдей кішірейтіп аламыз. Міне бұны былай сызып алып қырқып тастаймыз. Енді міне тізені алдық. Енді осы біз тіземізден жоғары қарай, міне жерден жоғары қарай тағы да 10 сантиметр алып, міне тізе тұсымызға қосатын боламыз. Мына тізеден тағы төмен алуға да болады, 5 сантиметрдей. Міне мен 5 сантиметр төмен алдым. Бұл әдемі көрінеді. Мінекей қыздар, өте жақсы көрініп тұр. Енді біз осының бәрін былай сызып қырқып аламыз. Бұны сызғанымыз біз қырқып ашып моделировать етеміз. Міне ең соңғысын осы жерден ашамыз. Ішіне тақамаймыз. Немесе тура ортадан қырқып ашсақ та болады. Қазір мен матаға салғанда көрсетемін. Міне бұның бәрі осы жерден қырқылады. Ең соңғысы осы жерден аламыз. Оны да мына жерден алсақ та болады. Міне мен қазір шірене қылмай алып алайын. Сонда бұл өте әдемі көрініп тұратын болады. Міне енді қырқып көрсетемін сіздерге. Міне бұны осы жақтан неден 1 сантиметр запас аламыз. Міне енді біз мына біздің сызған жерімізден қырқып алатын боламыз. Міне енді мұнан бәрін қырқамыз. Бұл 2 қабат матадан алып тұрмын қыздар. Алда артында бірдей істеуге болады, бірақ арт жағын 3 бұрыш істемей, домалақ істесеңіздер де болады. Енді өз қалауларыңыз қалай ұнайды, солай істеңіздер. Міне
біз осының бәрін былай ашып салатын боламыз матаға. Қазір мен сіздерге матадан қалай пішеміз, соны көрсетемін. Міне қыздар, енді біз бүйтіп арасын ашып салдық. Әр арасын 5-5 сантиметрден саласыз. Міне бәріне 5 қосып. Бірдей қашықтықта болса, өте әдемі шығады. Міне, енді біз мынаяқтан бастап сызып аламыз. 1 сантиметр запас қосып алыңыздар, қыздар. Менікі қайта жалшып кетеді. Негізі скотч жабыстыру керек. Мінекей, мынаяқтан да 1 сантиметрдей запас аламыз. Ұзындығы өздеріңізге байланысты аласыздар. Міне мен кесіп бұны алдым. Кесіп алдым деп бұны салып қойдым. Енді мына жоғары жағы. Жоғары жағында тура осы жерге екі бүктелген неміз біздің матамыз. Міне. Мінекей қыздар, салып алдық бүйтіп. Енді біз бұны кесіп сіздерге көрсетемін. Мынаяқтан да жаңағы мынаяқтан запас алғанбыз 1 сантиметр. Енді бізге қажет емес, тура осы сызғанымызға біз қырқып аламыз. Міне көргендеріңіздей осындай әдемі шықты. Енді бұны ашып көрсек. Мінекей, осылай әдемі болып тұр. Мен әзір бұны жерді қыстырып қоймасам екен. Міне осылай әдемі болып тұрады. Енді мынаны ашып, мына жерге саламыз. Мінекей, мына бұрышымен бұрышы келіп тұрады бүйтіп. Тура үстіп, сіздер жан-жағын тігіп аласыздар. Мұқият соңына шейін қараңыздар. Мені ютубыма тіркеліп алыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Осы юбканы міне мектеп оқушыларына гаде юбка қылып ұзын қылып тіксеңіздер, өте керемет, тамаша тұрады. Әсіресе билегенде. Мен мына жерін 5 сантиметр дедім ғой, бірақ сіздер 5 емес 10 сантиметрге шейін алуларыңызға болады.